арулар арнамыздың алдаспаны, бір қолда тізгін, бір қолда көкпар, жүректе туған елдің жалыны мен намысы. Көкбөрінің рухын бойына сіңірген қайсар қазақ қыздары. Ат үстінде ердің өнерін көрсетіп, ұлт намысын ту етіп көтергендер бүгінгі сіздер. 2025 жылдың 26 қазанында қазақтың байырғы өлкесі Шилөзек топырағында жүрегі рухқа толы қыздар бас қосып көкпар додасын қыздырды. Текес пен Моңғол күре өңірлерінен және басқа да өңірлерден келген қайсар біздің әдемі алтын аруларымыз, қайсар мінезді аруларымыз жиналып, тұлпар мен тілдескен, тұяқ дүбірі даланы күңіренткен керемет қуатты ойын көрсетті. Бір қолында тізгін, бір қолында көкпар, ал жүректері таза намыс пен ерекше рух. Біз бүгін қазақ қызын таныдық. Әлсіз емес, нәзік болса да қайсар, ол рухының мәңгілік жалау екендігін нақты көрді. Қыз қу емес бұл, қыз көкпары, қазақ рухының жаңа оянуы. Қазақ тарихында қыздар тек босағаның көркі ғана болмаған, олар елдің тірегі, жұрттың жүрегі. Жорықта жау жүрек сардар, тұманда ерлік пен өрліктің символы болған. Бұрынғы там еріс Жауһар Бопай Назым рухы 2025 жылдың 26 қазанында Шилөзек даласында қайта тірілді. Ат дүбірі қыз рухының үніндей. Жарысқа жиналған бой жеткендер ат үстінде еркеле емес, ерекше мінді. Бір қолында тұлпардың тағдыры, бір қолында намыс. Көкпардың шаңы аспанға көтерілгенде көрерменнің кеудесін зор мақтаныш кернеді. Міне қазақ қызы қандай, қиян кескі дода, құйында да шабыс, бір-бірімен арпалысқан қайсар рух. Барлығы да қазақ қыздарының әлемге айқайлаған айбары. Бұл спорт емес, рухтың жеңісі. Бұл доданың әр сәті жастардың жүрегіне мынандай үн қатты. Қыз елдің қорғаны. Олар тек бәйгеге емес, дәстүрі дәріптеуге, ол рухын сақтауға келді. Саханада сән емес ерлік жүрді. Өздерінің нәзік жаратылысына қарамай, айла мен ақылдың, күші мен қайраттың ең биік үлгісін көрсетті. Бұл ұрпаққа қалған мұра. Бүгінгі бүлдіршін қыздар осы доданы көріп өсе отырып, ешқашан өз бойындағы күшті кем көрмейді. Олар мен ұлдан кем емеспін деп ойлайды және ұлттық рухын рухтандырып, ұрпақтарға кейінгі өз сияқты құрбыларына үлгімен өнегені көрсететінін нақты дәлелдеді. Біз рухани тәуелсіздікке бір қадам енді жирен қасқаға мінген екінші нөмірлі жігіттер бүйтіп көтере алмаған лақты көтеріп айдады мінекей. Иыққа салды, ай молодец, екінші нөмірлі қыз баламыз кетті міне. Ойбай, аттары бірінен бірі мықты екен. Айда мінекей. Аяу палвандарымыз екен. Аяу палван алып кетті, аяудан жұлып кетті ана қыз. Мынау мықты өзі екен.